Түркістанның туристік әлеуеті артып келеді. Жыл басынан бері киелі шахарға Индонезия, Сингапур, Малайзия және Ресейдің Саха Республикасынан туристік операторлар мен бағы өкілдері келіп, туризмді бірлесіп дамытуға уағдаласты. Өңірде осы саланы дамыту бағында қандай жобалар қолға алынған? Осы өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек бұл туралы нақтырақ айтып береді. Қазір ол бізбен тікелей байланыста. Жандос, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Марал, армысыздар, ардақты ағайын. Расында соңғы бір жылда Түркістанның даңқы аспанда абыройы арта түсті. Отандық бұқаралық ақпарат құралдары мен шетелдік басылымдар тарихи шаһар жайында жарыса жазды. Оған алдымен елбасының рухани шаһарды облыс орталық етіп жариялап, оны барлық түркі халықтарының мәдени астанасы ретінде дамыту туралы бастамасы сеп болды. Жыл басында Индонезияның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Рахмат Промоно аймақ басшысымен кездесіп, туризмді бірлесіп дамытуға уағдаласты. Себебі Индонезияда, Қазақстанда, оның ішінде Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесін және өңірдегі тарихи мәдени ескерткіштерді көргісі келетін саяхатшылар көп. Сонымен қатар жақында ғана Түркістанда малайзиялық туристік операторларға арналған ақпараттық тур өтті. Оған Малайзияның 12 жетекші туристік операторлары қатысты. Түркістан өңірінің туризм дамытуға арналған шара аясында облыстың басты көрнекті нысандарына Ұлы Жібек жолы тақырыбында экскурсия ұйымдастырылды. Осы тур арқылы өңірге Малайзиядан келетін саяхатшылар саны артады деген сенім бар. Жалпы Түркістан облысында түрк әлеміне ортақ құндылықтарды насихаттауда жүйелі жұмыстар атқарылып келеді. Кеше ғана Түркістан өңіріне Ресейдің Саха Республикасынан бір топ журналистер саяхаттап келді. Қонақтар Арыстанбаб, Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне тәуетті. Жақын сондай-ақ енді өңірде тағы да басқа қандай жобалар іске асырылады, ол туралы облыстық туризм және сыртқы байланыстар басқармасы басшысының орынбасары Жаслан Төлебеков айтып береді. Жалпы облысқа туристер тарту бойынша жүйелі жұмыстар атқарылады. Өзіңізге белгілі, жаңа осы айда малайзиялықтар келетін болса, ендігі айда индонезиялықтар. Сонымен қатар жыл соңына дейін біз нақты түркі халықтар еліне, Еуропа елдеріне, атап айтсам, Париж, Стамбул және осы Орталық Азиядағы Өзбекстан, Ташкент қалаларымен тығыз жұмыс жасап, осында біздің туристік объектілерімізді объектілерімізге туристер тарту бойынша нақты шаралар қабылданатын болады. Сонымен қатар күні кеше өткен Smart Түркістан форумында қазақстандық және IT компаниялар бізге туристік саланы цифрландыру бойынша жобалар ұсынды. Қазіргі таңда біз қарастырып, оны осы жыл соңына дейін біздің туристік объектілерімізді цифрландыру бойынша толық қамтылатын болады. Ол туристік нысандарымыздың билет алуынан бастап, кіріп шығуына дейінгі және осы туристерді санын арттыру бойынша нақты шаралар қабылданатын болады. Әңгімеңізге рахмет. Сонымен қатар қазір Түркістан алып құрылыс алаңына айналды. Мұнда шығыстық үлгідегі зәулім ғимараттар салынып жатыр. Алдағы 1-2 жылда киелі шаһар сауда саттығы қайнаған мәдени орындарына саяхатшылар ағылған нағыз туризмнің ордасына айналады. Мәселен, өткен жылы мұнда 1,5 миллионға жуық саяхатшылар мен зияратшылар келген. Ал туристік индустрияны дамыту тұжырымдамасына сәйкес 2025 жылға қарай Түркістан өңіріне 5 миллионға жуық саяхатшы келеді деп жоспарланып отыр. Марал, мендегі бар ақпар осы, сөз тізгіні өзіңде. Рахмет, келе байланыста болған әріптесім Жандос Жұмабек.